الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم قرمتي كرمين بونغ جمع واغزنن تخربة مسلمان جني وقت تخربن دبل مق مسلمان غالمدردن عيتو بوينشا وقت мекеннен қымбат нәрсе. Себебі қандай да бір мекенге қайта оралуға болады, алайда жоғалған уақытты қайтаруға болмайды. Алла Тағала әуел баста адам баласына керемет нығметтер берген. Ғалымдарымыз аталмыш нығметтерді үлкен нығметтер және кіші нығметтер деп баса көрсетіп кеткен. Алла Тағала Құран Кәрімде былай дейді: "Ей иман келтіргендер, уа иман келтіргендер, егер сендер Алланың нығметін санайтын болсаңдар, оның есебіне жете алмайсыңдар" дейді. Кіші нығметтерге адам баласының, мұсылман баласының нәпіл құлшылықтарға көңіл бөлуі, Құран Кәрімді көп оқуы, мұсылмандармен жақсы қарым-қатынаста болуы тағы да мәселелерді қарастырған. Үлкен нығметтерге Алла Тағалаға иман келтіру, ислам жолында қызмет ету, мұсылманшылықты жете тану үшін адамның ден қоюы тағы басқаларды үлкен нығметке жатқызған. Ғалымдарымыздың кейбірі нығметтердің ішінде де үлкен нығметтер болатындығын айтып өткен, сол үлкен нығметтердің қатарына уақытты жатқызған. Алла Тағала Құран Кәрімнің көптеген аяттарында уақыттың бөлімдері мен уақыттың түрлеріне ант ішкен. Мәселен, уәл-ләйл, уәш-шәмс, уәд-дұха, тағы да басқа аяттарда, мәселен, уәл-ләйл деген түнге серт, күнге серт, сәске уақытына серт деп, уәл-ғасыр, ғасыр уақытына серт деген секілді, уақыттың күнделікті өмірде көріп жүрген уақыттың бөлімдеріне ант ішкен. Ғалымдарымыз бұның үлкен Алла Тағала қандай да бір нәрсеге ант ішсе, Алла Тағала қалаған нәрсесімен ант ішеді, және қандай да бір нәрсемен ант ішсе, оның үлкен нәрсе екендігін білдіретіндігін айтып өткен. Әлгінде айтып өткен Аср сүресі бар Құран Кәрімде. Аср деген сөз ғасыр, уақыт, дәуір деген мағыналарды білдіреді. Аталмыш аяттың тәфсірінде Фахрудин Рази деген үлкен ғалымымыз былай дейді: "Егер дейді қандай да бір адам күпірлікте бірнеше жылын өткізсе, кейін иман келтіріп Алланың рахымына іліксе, Алланың рахымына іліккен кісі жәннатқа кірген кезде әлгі өмірінің соңғы сәтінің қаншалықты құнды екендігін білетіндігін баса айтып өткен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям де ешқашан уақытын бос жұмсамаған, әрдайым құлшылықта болған, әрдайым Құран оқумен, зікір етумен, ойланумен өткізетін болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисіне былай дейді: "Адамдардың біле бермейтін екі нығмет бар. Адамдар қадірін біле бермейтін екі нығмет бар. Олар бос уақыт және денсаулық" деп айтқан. Шынымен ақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып өткендей, адамдардың көпшілігі, мұсылмандардың көпшілігі өзінің бос уақытының қадірін біле бермейді және денсаулығының қадірін біле бермейді. Аталмыш хадиске түсініктеме жазған ғалымдарымыз былай дейді: "Алла Тағала кейбір адамға денсаулық беруі мүмкін, алайда бос уақыт бермеуі мүмкін. Кейде біреуге бос уақыт беруі мүмкін, алайда денсаулық бермеуі мүмкін. Бірақ Алла Тағала бос уақыт беріп, әрі денсаулық берген кісі ең бақытты кісі, және бұлар тиімді пайдаланған адам жәннаттық адам. Алайда денсаулығы бола тұра, қолы бос бола тұра, екеуінің қадірін білмеген кісі ең бақытсыз адам екендігін де айтып өткен. Жалпы мұсылманшылықта, шариғатымызда бос уақыт деген түсінік жоқ. Мәселен, өзге дін өкілдерінде сенбі күні, жексенбі күндері деген секілді демалыс уақыты болатын болса, мұсылмандарда жұма күні діни мейрам күні болып саналады. Соның өзінде, жұма күнінің өзінде мұсылмандарда демалыс уақыты болмайды. Себеп, Алла Тағала Құран Кәрімде былай дейді: "Ей иман келтіргендер, намазға шақырылған сәтте саудаларын тоқтатып, Алланы еске алуға асығыңдар" дейді. Дәл осы аяттың аяғында Алла Тағала былай дейді: "Ей иман келтіргендер, жұма намазының фарызын өтеп болған соң, жер бетіне жайылып, Алланың кеңшілігінен рызықтарыңды іздеңдер" деп айтады. Бұның өзі жұма намазы фарыз өтілгеннен кейін де адам баласы, мұсылман баласының бос уақытының болмайтындығы, Алла Тағаланың кеңшілігінен рызықты іздеп, Алланы көп зікір етумен айналысатындығы
айтылған. Біздің атақты Амир ибн Абдықайс деген үлкен ғалымымыз болған табиғи. Оған бір кісі келіп былай деген екен. Кел екеуміз сөйлесейік деп. Сонда әлгі ғалымымыз сен күнді тоқтат, мен сенімен содан кейін сөйлесейін деп айтқан екен. Әйгілі табиғи Хасан Басри, Алла ол кісіге разы болсын, былай дейді. Ей адам баласы, сен негізі күндерден тұрасың. Әрбір күнің өткен сайын сенен бір бөлшегің кеміп отырады дейді. Басқа да ғалымдарымызға мысал келтіретін болса, Ханафи мазхабының үлкен имамдарының бірі Абу Юсуф жайындан да бір оқиға бар. Оның шәкірті Ибрахим ибн Джаррах, имам Абу Юсуф қатты ауырып жатыр деген соң көңілін сұрауға кіріп шығады үйіне. Көңілін сұрауға үйіне келеді. Абу Юсуфтың төсек тартып жатқандығын көреді. Абу Юсуф Ибрахиммен сәлемдескен соң шәкіртіне былай дейді. Кел екеміз отырып бір шариғи мәселе қарастырайық дейді. Шәкірт айтады: дәл осы жатқан күйіңізде бір мәселе талқыламақшысыз ба дейді. Имам Абу Юсуф айтады: кел екеуміз талқылайық, бәлки мұсылмандарға пайдасы тиіп, осы шариғи мәселені білген кісі құтылып кетер дейді. Сонымен қандай мәселе деп сұрайды. Ол шәкіртіне қарап былай дейді: қажылықта шайтанға тас лақтырған кезде көліктің үстінде абзал ма, жоқ әлде жаяу келе жатқанда абзал ма деп сұрайды. Шәкірт айтады: мен айттым дейді, жаяу жүріп келе жатқанда деп айттым дейді. Абу Юсуф маған қарап айтты дейді: қателестің деп айтты дейді. Мен айттым: онда көліктің үстінде деп айттым. Абу Юсуф тағы маған қарап: тағы қателестің деп айтты. Мен айттым: дейді, Алла саған разы болсын, онда қалай болмақ деп сұрадым. Ол кісі айтты дейді: егер шайтанға тас лақтыруға, дұға етуге мүмкіндік болатын болса адамдарға тоқтап, онда жаяу жүріп шайтанға тас лақтырған артық деп айтты. Ал егер көліктің үстінде тоқтамайтындай, дұға жасауға мүмкіндік болмайтындай болса, онда шайтанға көліктің үстінде тас лақтырған артық деп айтты. Мен солайша ұстазыммен қоштасып есіктің ауласына шыққанда артымдағы әйелдердің шулап жылағандығын естідім. Мен сол сәтте имам Абу Юсуфтың дүниеден өткендігін білдім. Бұл да біздің ғалымдарымыздың уақытқа деген ыждахаттылығын, уақытқа деген үлкен мән бергендігін көрсетеді. Имам Абу Ханифаның келесі бір шәкірті имам Мухаммед рахимахулла, Алла тағала ол кісінің рахымына бөлесін, өте аз ұйықтайды екен. Аз ұйықтағандығы соншалықты кітап оқи береді екен. Кітап оқыған кезде, кітап оқудан шаршаған сәтте басында тұратын әртүрлі кітаптарды оқи береді екен. Яғни бір кітаптан жалықса, екінші бір кітапқа өте беретін болған. Мұсылманшылықта біздің ғалымдарымыз уақытын өте тиімді пайдаланған. Мәселен, біздің Хаммад ибн Сәлема деген басқа бір ғалымымыз да айтады. Ол кісіні шәкірт айтады: егер Хаммад ибн Сәлема ертең дүниеден өтеді десе, оның ертеңге істейтін амал толтыратын бос уақыты жоқ деп айта алар едім дейді. Басқа бір шәкірті былай дейді: оның ешқашан бос отырғандығын біз көрген емеспіз. Я хадис айтып отыратын, немесе Құран кәрім оқып отыратын, немесе зікірде отыратын, немесе намаз оқитын дейтін. Демек, мұсылман кісі, мұсылманшылықты терең түсінген кісі уақытты бағалай білуі тиіс. Уақытының әрбір сәтін тиімді пайдалануы қажет. Мәселен, көп адамдар уақытты тиімді пайдаланудың жолын білмейді. Мәселен, өзінің бос уақыттың қадірін білмейді. Бос уақытын болмашы нәрселерге жұмсайды. Мәселен, ойынға, күлкіге, немесе уақыттың өтпейтіндігі соншалықты біз уақытты өлтіріп жүрміз дейді. Негізінде уақыт адам өлтірмейді. Имам Шафиғидің айтуы бойынша, уақытты сен кес, болмаса уақыт сені көсет деген қанатты сөзі бар. Демек, әрбір адам баласы, әрбір мұсылман баласы уақытты тиімді пайдалануы тиіс. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям басқа бір хадисінде былай дейді. Былай деп дұға ететін болған: ей Аллахым, менің үмметіме таң сәрі уақыттарын берекелі қыл деп дұға ететін болған. Содан біздің бабаларымыз ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір ісі артық деп айтқан. Демек, мұсылман кісі таңертең ерте тұрған соң, намазын оқыған соң күн атқанша ұйықтамауы тиіс. Керісінше, өзіне тиісті, өзіне пайдасы тиетін сауапты істің, зікірді жасауы тиіс. Және уақытты дұрыс пайдаланудың ең жоғары жолы кісі өзінің уақытын, күнделікті уақытын бөлуі тиіс. Мәселен, әрбір мұсылман кісінің құлшылық қылуға уақыты болуы тиіс. Сонымен қатар, мұсылман кісінің демалуға да, тынығуға да уақыты болуы тиіс. Дұрыс, мұсылман кісінің жақсы туыстармен қарым-қатынас жасау үшін арнайы уақыты болуы тиіс. Өзінің отбасының жағдайы үшін уақыт болуы тиіс. Себебі бұл аталып өткендердің барлығы адамдармен арадағы қарым-қатынасты
түзеуге себепші болады. Мәселен, уақытты еңбектенуге бөлу қажет, себебі ол табыстың көзі. Рыздықты дұрыс табуының ең басты қайнар көзі болып табылады. Біреулер әртүрлі нәрсені қызғанады. Ғалымдар уақытқа өте үлкен қызғанышпен қарайтын болған. Мәселен, біздің Халил ибн Ахмед деген үлкен ғалымымыз былай дейді. Менің ең қатты босқа кетті деп өкінетін, қайғыратын, қайырымы жоқ деп есептейтін уақытым, ол менің тамақ жейтін уақыттарым деп айтатын болған. Басқа бір ғалымымыз, қараңыз, уақытқа деген соншалықты ұқыптылықтарына мән берсеңіз, кейбір ғалымдарымыз былай дейді. Мен салыстырып көрдім сұйық тамақ ішу мен қатты қою тамақ ішудің айырмасын, арасын есептеп көрдім. Сонымен сұйық тамақты жеуді артық көрдім, себебі қою тамақты шайнау үшін, оны жұту үшін біраз уақыт кетеді екен. Санасам, сол уақыт ішінде 50 аят оқуға болады екен деп айтқан ғалымдарымыз да бар. Кейбір ғалымдарымыз тіпті жұмыс істеп отқан кезде де басқа біреуді жалғалып, оған кітап оқытуды, кітап жанында кітап оқып отыруды тапсыратын болған. Яғни өмірдің әрбір сәтін тиімді пайдалануға күш салған. Қазіргі заманда, біздің заманымызда көпшілік адамдан сұрасаң, бір істі жасау үшін сұрасаң, ол айтады, құлшылық жаса, немесе зікірмен айналыс, Құран оқы деп айтатын болса, менің уақытым жоқ, қолым тимейді деген желеуді айтады. Негізінде уақыт жоқ емес, уақыт бар, оны тиімді пайдаланамай жатқан адамдар бар. Себебі, мысалы, жай ғана күнделікті ғаламторда отырған кезде пайдасыз мағлұматтарды оқуға уақытымыз бар. Немесе пайдасы жоқ үнді телесериалдарын, киноларын көруге уақытымыз бар, алайда өзіміздің отбасымыздағы балашағамызға бөлетін уақытымыз жоқ. Мәселен, тіпті үлкен қалаларда кептелісте тұрғанның өзінде мұсылман баласы қолына тәспісін алып, зікір айтуына болады, немесе жаттаған Құранын қайталауына болады. Қорыта келіп айтқанда, уақыт мұсылман баласының ең үлкен капиталы болып есептеледі. Капиталын дұрыс есептеген адам пайдаға кеденмек. Мұсылман саудагер секілді өмірінің әрбір сәтін пайдалы және сауапты сәтті өткізуге тырысуы қажет. Алла Тағала баршамызға уақытты тиімді пайдалануды нәсіп етсін. Уақытты тиімді пайдаланып, Алланың рахымына іліккен жәннәтті құл болуымызды нәсіп етсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.